Тәуелсіздік еліміздің елдігін, халықтардың теңдігін, бабалардың ерлігін паш ететін күн. Небәрі 23 жылда мемлекетіміз әлемдік аренада атақ абыройға ие болып, өзін танытты. Бұл көреген саясаткер президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ерен еңбегі екені анық. Мемлекет басшысы белгілеп берген нұрлы жол бағдарламасы болашаққа бастар қадам. Президент жолдауы елімізге тағы бір тың серпін берді, дейді зиялы қауым өкілдері. Тәуелсіздікті алғаннан кейін тәуелсіздіктің нышандары толық қанды орындалды. Өз деңгейіміз бар, шекараның барлықтары заңдастырылды, мемлекеттік тіліміз бар, өзіміздің президентіміз, парламентіміз және сол бүкіл институттың барлықтары толық қанды жұмыс істеп жатыр. Государство Казахстан. Қазақстан әлемдік өркениеттің тоғысқан жері, ол дүниежүзілік деңгейде үлгі бола алады. Мемлекетіміз достықтың, бірліктің, ынтымақтың ордасы болғаны бізді қуантады. Жалпы елбасының нұрлы жол, болашаққа бастар жол, биылғы жолдауы да халықтың тұрмыс тіршілігін жақсартуға бағытталған. Әсіресе экономиканы ілгерілетуге баса көңіл бөлінген. Енді біз осы жолдауда жүктелген міндеттерді бұлжытпай орындауымыз керек. Барлық қазақстандықтарды бүгінгі мерекемен құттықтағым келеді. Біз елбасымыздың мәңгілік ел идеясын қолдаймыз, себебі президент айтқандай, мәңгілік ел елдің біріктіруші күші, ешқашан таусылмас қуат көзі. Ол Қазақстан 2050 стратегиясының ғана емес, 21-ші ғасырдағы Қазақстан мемлекетінің мызғымас идеялық тұғыры. Бізді біріктіретін бір мықты күш бар, ол ауызбіршілік. Бізді әрқашан алға жетелейтін арман бар, ол Қазақстанды дамыған 30 елдің қатарына кіргізуде сүбелі үлес қосу. Елбасының ұлытау төрінде берген сұхбаты мен толғандырды. Тілге, дінге бізде шектеу жоқ. Соның нәтижесі болар, қазір сүттей ойып отырмыз. Кешегі салтанат шарада мен президентіміздің сөзін тыңдап ерекше әсер алдым. Әр сөзінің түбінде терең ой, озық идея жатыр. Ең бастысы, ел үшін тер төккендердің еңбегі біздің мемлекетте әрдайым бағалы. Келесі жыл Қазақстан халық ассамблеясының жылы болып жарияланғаны барлық халықтың жүрегіне қуаныш сезімін ұялатты. Мәдениет саласына елбасымыздың көңіл бөлгендігі қуаныш деп ойлаймын. Елбасымыздың бастамасымен қабылданған мәдени мұра бағдарламасы бойынша біз музей қызметкерлері ата бабаларымыздың ерлік істерін, ақыл парасатын, мұраларын жинақтап, ұрпақтан ұрпаққа аманат етіп келе жатқан осы музей ісінің тарихи маңыздылығымен ерекшеленеді.